Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы тікелей байланысқа Қапшағай қаласының әкімі Нұрлан Құматаевпен әңгімелесеміз. Нұрлан мырза, қалыңыз қалай? Менің даусым жақсы естіле ме сізге? Жақсы, жақсы, жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар, амансыздар ма? Дауыстарыңыз жақсы естіліп тұр. Жақсы, шүкір, рахмет. Ендеше сұхбатымызды бірден мына сұрақтан бастайыншы. Ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Енді ковидпен күресу үшін біздің қалаға, жалпы мен айта кетейін, біздің қалада 150 орындық көп салалы ауруханамыз бар Қапшағай қаласында. Онда істейтін дәрігерлердің саны орташа медперсонал жалпы алған кезде бізде 500-ге жуық адам істейді. Бүгінгі таңда жаңа ковидке байланысты бізде жаз айларында болған медетке байланысты 35 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл жерде 100 жаңа аппарат Боброва дейміз ғой, соны алып бердік. Одан кейін жаңағы 2 айлық запас болатындай дәрі-дәрмекпен толығымен біздің аурухананы өзіміз қамтамасыз еттік. Бүгінгі таңда қазір 6 айға өзіміздің қажетті дәрі-дәрмектеріміз 6 айға жетеді, запастарымыздың барлығы бар. Енді мына кислородный станцияға келетін болсақ, толығымен кислородный станцияны модернизациядан өткіздік. 128 бізде кислородтық точкалеріміз бар, ол яғни әрбір отделенияда да бар. Оның үстіне жаңағы балалар отделениясында бізге ана с подогревом деп ол жерге де точкалердің бәрін кіргізіп дайындап қойдық. Бүгінгі таңда біз мынау егер бола алған жағдайда біз біздің аурухана Қапшағай қаласының толығымен барлық жағынан жан жақты біз дайынбыз. Дәрі дәрмектеріміз 6 айға жететіндей өзіміздің қорымыз бар. Дәрі дәрмектің жаңағы барлық түрлерімен біз қамтылғанбыз. Оның үстінде мына СК фармация жағынан үлкен көмектер көрсетіліп жатыр, яғни ол дәрі дәрмекпен жаңа басқа да түрмен. Оның үстіне бізде өзімізде мобильді топтар бар. Бүгінгі таңда мобильный топтар бүкіл жаңағы шақырылған үйден жаңағы вызов түседі ғой, солардың бәрін обслуживать етіп олардың бәрін қамтамасыз етіп жатыр. Ол мобильный топке толығымен астына көліктердің бәрін қалалық әкімшілік өздеріміз біз қамтамасыз етіп бердік. Қанша мобильді топ бар сіздерде? 6 мобильді топ бар қазір. 6 мобильді топ Қапшағайдың өзінде, 3 мобильді топ бізде Шенгелдіде. Егер толығымен алатын болсақ, 9 болып тұр. Бүгінгі таңда барлығы жеткілікті, ешқандай не жоқ. Жақсы. Таза зона, лас зона деп бөлінді ғой бізде. Фильтр, олардың бәрін жаңағы мынау жаңағы санитарлық дәрігерлердің нұсқамасымен кемшіліктердің бәрін жойып қазір толығымен барлық жерге дұрыстап қойғанбыз. Жақсы, енді айтып өтіңізші, алғашқы толқын бар, қазір де енді басталып жатыр ғой. Сіздің ауданда жалпы тұрғындар санымен қанша адам осы ауруға шалдықты? Қазір де тіркелгендер бар ма? Бізде қазір тіркелгендер жоқ. Бүгінгі таңда бізде тіркелгендер жоқ. Енді мына алғашқы толқын кезінде бізде мына өздеріңіз білесіздер ғой, бізде екі гарнизон бар военный. Сол военныйлардың арасынан бізде 44 адам шықты. Оның үстіне призывниктердің ішінен 15 адам шықты. Жалпы Қапшағай қаласы бойынша шалдыққандардың саны бүгінгі таңда 252 адам. 252 адам болған. Ал ол енді мына халық санына байланысты қалай қарайтын болсақ, ол 0.4% құрап отыр. Сондықтан бізде қазір жаз айында бірінші кезеңде ауру көп болды. Өйткені біз енді как бы тоғыз жолдың торабында тұрдық қой. Военныйлар келіп жатты, призыв басталып кетті. Оның үстіне мынау өзіміздің демалыс аймақтарымызға адамдар көп келді қаладан. Қаланың ішіндегі демалыс аймақтардың бәрі жабық тұрды, бірақ қаланың сыртындағы демалыс аймақтарда ол жерде бізде жаңағы заполняемость до 50% дейді ғой, 30%-ға дейін, 50%-ға дейін біз жұмыс істеттік. Өйткені қаладан адамдар көп келді, бірақ сол демалыс аймағында өзіміздің жастарымыз, осы Қапшағай қаласының тұрғындары барлығы сол демалыс аймақтарында жұмыс істеді. Сондықтан кішкене бізде жаңағы өсім болды мына ковидке байланысты. Бірақ енді қазір ондай жағдай жоқ, демалыс аймақтары істеп тұрған жоқ, ешқандай өсім бізде болып жатқан жоқ. Жақын арада біз екі адамдан шықты, оның екеуі де жаңағы военно обязанный болып шықты, үшінші адам бізде мына Ресей мемлекетінің тұрғыны болып шықты. А жалпы бізде қазір өсім жоқ. Біз өзіміз қала бойынша да басқа да мобильді топтар
мониторинг группа жұмыс істеп жатыр. Жаңағы мынау санитарлық врачтың қаулысына сәйкес біз жаңағы бүкіл мынау торговый точка дейді ғой, мысалы сауда орындары бар, басқалары бар, соның бәрін күніге мониторинг группа жұмыс істеп жатыр. Ешқандай бізде не жоқ, санитарлық врачтың қаулысын біз түгелмен орындап жатырмыз. Енді Қапшағай қаласы, өздеріңіз білесіздер, бұл ойын қаласы, жаңа игровая зонамыз бар ғой. Игровой зонада бізде қазіргі таңда істеп тұрған 8 казино бар, оның жаңағы 5-еуі казино болса, а қалғандары слот дейді, жаңағы компьютерный сияқты игровой автоматы там. Солардың қазір жалпы алғанда 8 істеп тұр, оларға да оларда сақтық шаралары ұйымдастырылған ба? Сақтық шаралары оларда өте жоғары деңгейде, өйткені ол жерге егер қолдарында ПЦР тест болмаса, олар тіпті мүлдем кіргізбейді. Бір. Екіншіден жаңа оларда заполняемыз 30%-ға дейін қазіргі таңда. Көп адамды қабылдамайды, ПЦР тест болмаса кіргізбейді, содан кейін ішіне кірген кейін ол жерде толығымен бүкіл сақтық шаралары бәрі сақталуда. Ойынханалардан түсіп жатқан табыс қалай? Төмендеп қалған жоқ па? Ойынханалардан қазір түсіп жатқан табыс төмендеген жоқ. Олар бір қалыпты, бір деңгейде жұмыс істеп жатыр. Егер мынау Қапшағай қаласында ойынханалардың бәрін алатын болсақ, сол Қапшағай қаласының 1300 жастары сол ойынханаларда жұмыс істейді біздің. Сондықтан ол жердің табысы ешқандай түсіп жатқан жоқ. Енді жаз айларында болды, барлық жаңағы сауда орындары, ойынханалардың бәрі жабық тұрған кезде оларда жаңағы түсімдер болған жоқ. Сол үшін бізде кішкене жаңағы потери дейміз ғой, поступление болды. Ондай болды, бірақ қазіргі таңда бір қалыпты. Жақсы, жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, мониторинг топтарымыз бар, мобильді топтарымыз бар деп. Сол кісілердің енді қадағалауынша жалпы, сол кісілердің бақылауынша басқа да тәртіп бұзушылықтар орын алған жоқ па? Қандай тәртіп бұзушылықтар келіп жатыр? Бізде тәртіп бұзушылықтар орын алды. Бізде өте өзіміздің, біздің даже мынау қазір 1300-ден адам, 1300 объектілер біз араладық қой. Олардың жаңағы бүгінгі таңда 8 миллионға тек қана біз штраф салдық олардың барлығын. Оның ішінде маска жүрген азаматтарды да жаңағы енді бірінші ескертпе ғой, ескерту, одан кейін жаңағы егер қайталанатын болса олардың бәрін тәртіптік жазаға біз тартып, бұл енді әкімшілік тәртіптік жаза дейді ғой, штраф бар, оның бәрін жаңағы 8 миллионнан астам бізде тәртіптік жазаға 27 мекемені біз штрафалай кеттік. 27 мекеме. Қанша айыппұл салынды? 8 миллионнан астам айыппұл салынды. 8 миллионнан астам барлығына, иә? Барлығына, иә. Оны біз күніге біз облыстық әкімшілікке беріп отырмыз. Қандай айыппұлдар салынды, қандай мекемелерге салынған. Сауда орындары бар, басқа мекемелер бар, олардың бәріне. Күнделікті мониторинг группа күнде жұмыс істеп жатыр. Бізде облыстық мониторинг группа келіп тексерген, бізге ешқандай неміз жоқ. Айтарлығы өйткені толығымен сол жаңағы бас санитарлық врачтың қаулысын түгелімен жаңағы соны орындап мониторинг группасы сол қаулыға сәйкес жұмыс жасап жатыр. Жақсы, жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, енді өкпені жасанды желдету аппараттары да бізде қамтылған, дәріханаларда дәрілер де бар деп. Енді екінші толқын басталып кетсе, бірінші толқында байқадық өзімізде дәрі дәрмек іздеп сабылдық, қарапайым парацетамолыңыз, аспириніңіз таба алмадық. Қазір енді Құдай сақтасын, әрине дегенмен де екінші толқын басталып кеткен жағдайда дәрі дәрмекпен қамтылған ба, бағасы тұрақты ма, жаздағыдай сабылып дәрі іздеу орын алмай ма? Жоқ, бізде ондай жоқ. Қадағалап отырсыздар ма оның барлығын? Бізде қала бойынша 14 дәріханалар бар. Олардың жаңағы поставщиктері дейміз ғой, поставщиктермен бәрімен осы қалалық әкімшілікте бірнеше рет жиналыс, совещание өткізгенбіз. Бүкіл жаңағы дәріханалардың жаңағы меңгерушілерімен, ол енді жеке меншік бар, басқасы бар, олардың бәрін шақырдық. Жалпы, яғни негізі өздеріңіз білесіздер ғой, бекітілген бізде 60 дәрі дәрмек бар, дәрі дәрмектің 60 түрі бар. 60 түрі, иә. Олар 60 түрі бар, олардың бәрімен біз монитор деп шыққанбыз. Мен айтып отырмын ғой, бүгін біздің өзіміздің аурухананың складында жаңағы кеше ғана өзіміз ана брифинг кезінде барып көрсеттік, оны коробкалардың бәрін складта тұр. Бүгінгі таңда 6 айға жететін өзіміздің запас дәрі дәрмегіміз бар. Но бірақ екінші жағы бар, өйткені мынау тағы да айтып отырмын, Қапшағай 9 жолдың торабында тұрған.
сондықтан бізге жаңа биыл мына жаз айында көрсетті ғой, бізде жалғыз ғана Қапшағай қаласының адамдары жатқан жоқ біздің ауруханада. Бізде Сарыөзек, Кербұлақ ауданынан көп келіп жатты, Балқаш ауданынан көп келіп жатты, басқа аудандардан да біздің мына Қапшағай қаласында өте көп адам болды. Өйткені бізде сол кезде өзіміз 320 адамға біз орын дайындадық жаңағы жалпы алғанда, а оның мысалы 280-ге дейін бізде жаңағы заполняемость болды да. Сол кезде біз кішкене қиналдық дәрі дәрмекпен, бірақ біздің мына кәсіпкерлеріміз дер кезінде барлық мына шешілмей тұрған сұрақтарымыздың дәрі дәрмек бойынша шешілмей тұрған сұрақтарымыздың бәріне көмектесіп өздері шешіп берді. Болған жағдайлар болды, біз Россиядан да алдық бәрін, посылкамен беріп жатты бізге, ондай жағдайлар болды. Бірақ бүгінгі таңда айтып отырмын ғой, СК фармация бар, басқасы бар, өзіміз бармыз, жаңағы ивл аппараты 22 дәрі дәрмектің өзі бізде қазір 6 айға жеткілікті. Содан кейін жаңа мына койка мест дедіңіз ғой жаңағы, оның бәрі қазір сол жаздағы 320 орнымызды сақтап отырмыз. Бізде барлығы дайын бар. Қазіргі таңда да өткенде көрсеттік біз мына журналистерімізге, біз толығымен дайынбыз. Мына даже ИПЛ аппаратымыз 22 болатын болса, кислородный станциямыз бар. Одан жаңағы модернизациясын жасап 128 точкаға ұлғайтып олардың бәрін. Каждое отделение де бар, инфекционное отделение де бар, детский отделение, балалар бөлімшесі де бар. Даже балалар бөлімшесіне кислородты с подогревом алып келіп қойды. Өйткені оларға болмайды, балаларға ше енді. Үлкен кісілерге реанимацияға да алып келіп қойдық. Оның үстіне біз жаз айында мысалы реанимация жансақтау бөлімі дейміз ғой, реанимация. Иә, иә. Сол жансақтау бөліміне 5 многофункциональный кровать алып бердік, төсек орын. Олар енді жаңағы 12 положение жұмыс істейді электрический. Өйткені анау жаңағы бұл дертпен ауырғандар то аударылып жатады, то былай жатады, өздеріңіз білесіздер ғой. Сондықтан бүкіл жағдайды біз қазір барлық жағдайды, барлық мүмкіндікті жасап қойып жатыр екенсіздер, қуаныштымыз. Енді айтып өтіңізші, мына дәрігерлердің жағдайы қалай сіздерде, оларды марапаттау жағы қалай болып жатыр? Дәрігерлерімізді біз мынау бірінші кезеңде жаз айында дәрігерлердің барлығын жаңағы марапаттап, ол кісілерді әрқашан жаңағы жағдайларын жасауға біз тырыстық, марапаттадық барлығын. Өзіміз мына Қапшағай қаласының 50 жылдығында болған кезде де ол дәрігерлерді арнайы марапаттап өтіп, жаңағы басқа да енді марапаттарымыз болды. Дегенмен даже ол кісілерге мынау мына айтады ғой жаңағы індеттің бірінші кезеңінде ол кісілерге тамағына дейін апарып беріп тұр, бүкіл жағдайларын жасадық. Сосын кейін анау жаңағы олардың өздерінің несі бар ғой, индивидуальный средство защиты, олардың полностью бәріне қамтамасыз етіп, олардың сақтану құралдарымен жаңағы маскасы бар, сизді дейді ғой жаңағы, средство индивидуальной защиты, олармен де қамтамасыз етіп, астарына мәшинесін де бердік, сол үйлеріне барып қалмасын деп жаңағы оларға жеке гостиницадан номер алып, тамақ барлық жағын қамтамасыз етіп, оның бәрі қарастырылды бізде. Бәрекелді, қуаныштымыз. Енді жедел жәрдем мәселесіне ауысайықшы, сіздерде жедел жәрдем жеткілікті ме көлігі? Егер енді індет басталып кеткен жағдайда жедел көмек көрсете аласыздар ма? Көрсете аламыз, бізде оның бәрі жеткілікті. 6 скорыйымыз бар өзіміздің. Кеше ғана бізде Шенгелді мынау дәрігерлік амбулаториясына бір біздің өзіміздің меценатымыз жап жаңа Нива автокөлігін алып берді. Оның үстінде жаз айында тағы да өзіміздің жаңағы осында Сергейбаев Мұрат Амантаевич дейтін біз меценатымыз бар. Ол жаңа өзінің жаңа деп айтсақ болады, баяғы жаңағы скорый машинесін полностью реставрациядан өткізіп, өз ақшасына, қаражатына барлық жаңағы құралдарын ауыстырып, жаңа скорый подарить етті. Оның үстіне біз өзіміздің әкімшіліктен бір-бір машинеден бердік қой барлығына. Яғни әкімшілік бөлімдері бір-бір машинеден жаңағы больницаға берді. Сонымен жалпы алғанда біз тек қана жаңағы мобильдік группаға больницадағы 6 көлік берді. Жақсы. Мына енді індет барлығымыздың өмірімізді өзгертті ғой. Кәсіп саласына ауысайықшы. Кәсіп саласында қандай, нендей жаңалықтар болып жатыр? Қысқартулар, қандай кәсіптер жабылып жатыр деген сияқты. Кәсіпкерлердің бүгінгі жағдайы. Бізде жалпы алғанда кәсіпкерлердің саны, субъектілердің саны бізде 3912 кәсіпкерлер субъектісі бар. Олардың оның ішінде істейтін жаңағы 17 мыңнан астам адам істейді. Енді бізде кәсіпкерлер
өзіміздің мен өткенде осы туралы үлкен бір жиналыс өткізгенбіз, кәсіпкерлердің бәрін жинап, мынау жаңағы кәсіпкерлердің өндіріп жатқан өнімі, олардың өсуі ешқандай бізде тоқтаған жоқ. Бұл өз қалпымен жұмыс істеп жатыр. Бізде ірі кәсіпорындар бар, орта кәсіпорындар бар және шағын кәсіпорындар бар. Барлығына болжам жасап көрдік, ешқандай бізде жаңағы өсімнің, өндірілген өнімнің құлағаны көрінген жоқ. Және де мына рабочий места дейміз ғой, олардың ешқайсысы жаңа жұмыс орындары қысқартуға кеткен жоқ. Бір жағынан сол қуантады бізді. Бізде жаңағы жалғыз ғана осы жаз айларында мына ойын сауық жаңағы орындары жабылып тұрды. Сол кезде тек қана жаңағы бюджетке түсетін налогтың өсімі кішкене құлады, а қалған жағдайда кәсіпкерлердің жағдайы, өндіріп жатқан өнімдері барлығы бір қалыпта істеп жатыр. Содан кейін бізде жаңағы мына жұмыс орнын қысқарту байқалған жоқ. Наоборот, мысалы бізде өте ірі кәсіпорындар бар, Мариуполь, басқаларда. Олар өндіріп жатқан өнімдерін бәрін өсіріп, кроме этого они работают жаңағы мынау жаңағы импортқа жұмыс істеп жатыр, да? Экспортқа жұмыс істеп жатыр. Жақсы. Экспортқа. Жаңа енді жоғарыда айтып өттіңіз ғой, айыппұлдар салынып жатыр, кейбір құқық бұзушылықтары деп, тәртіп бұзушылықтарға жаңа айыппұлдар салынып жатыр дедіңіз ғой жоғарыда. Оның арасына қазір енді той томалақ бар, ас жиын бар, ондайлар кірмей ме? Мейрамханалардың жұмысы қалай? Жоқ, жоқ, біз именно вот сол айыппұлдың ішінде бізде сол жаңағы ресторандарымыз дейміз ғой, ресторан болмаса жаңағы кафе, соларымыздың төртеуі, төрт мекемеге біз айыппұл салдық, 630, ну енді салдық, шамамен. Бірақ енді оның бәрі қазір тоқтатылған. Бізде арасында болды, мысалы біреудің жаңағы біреуі қайтыс болса, не болса, жаңағы 30 адамнан асырмай әйтеуір өзіміз бақылап қарап тұрамыз. А жалпы той, томалақ, беташар, онда ешнәрсе болып жатқан жоқ. Тыйылды дейсіз ғой, иә? Алып отырмыз. Ол строго бізде. Яғни мониторинг группасында жүрген өзіміздің мынау әріптестерімізге рахмет айтқым келеді. Өте активно, молодцы, жақсы жұмыс істеп жатыр. Жақсы енді. Жаңағы полиция қызметкерлерімен бірге, барлығы бірге шығады, түн ортасы болса түнде жүреді, түнгі 10-нан кейін шығады олар, өздерінің графиктері бар. Сосын графиктерін біз постоянно ауыстырып тұрамыз, потому что біздің графикті жаңағы мониторинг группаның шығатын графикін басқа кәсіпкерлер білмеу керек. Сондықтан біз бір күні былай болса, екінші күні сол маршрутты қайталамай басқаша жұмыс істеп, оның бәрін қарап отырмыз өзіміз. Жақсы. Жаңа айтып жатырсыз ғой, енді барлығына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр, барынша түсіндіріп жатырмыз, қадағалап жатырмыз, тексеріп жатырмыз деп жатырсыз. Бізге бірден осы ол түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр деген кезде біздің есімізге бірден мұғалімдер түседі. Мұғалімдер дегенде ғаламтор мәселесі тағы ойға келеді. Шалғай ауылдарда орналасқан ғаламтор мен ауылдар, жалпы шалғай ауылдарда орналасқан ауылдарда ғаламтор мәселесі шешілді ме, қалай шешіліп жатыр? Жалпы оқушылардың, балалардың білімі қалай қазіргі таңда? Енді жада өте орын сұрақ мына қойып тұрғаныңыз үшін, мына ғаламтор туралы енді интернет желісі ғой. Бізде мысалы Қапшағай қаласы бойынша 15 орта білім жаңағы мекемесі бар мемлекеттік. Оның ішінде жаңағы малокомплектный школа дейміз ғой. Малокомплектный школада бізде үш мектебіміз бар. Ол Кербұлақ, Сарбұлақ, Ақөзек. Олардың бәрі жаңағы қалыпты жағдайда штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Өйткені ол жерде оқып жатқан балалардың саны 289 бала. Ал енді мына қаланың ішіндегі мектептер, бұл жерде жаңағы 15 балаға дейін дежурный группалар ашылған болатын. Да, проблема болды бізде, болған жоқ емес. Проблеманы біз шешуге тырыстық. Қазіргі таңда біз толығымен шештік деп айта аламыз. Бізде мына саяжайларымыз. Қандай проблемалар болды, айтып өтесіз бе? Жетінші, төртінші саяжай бар, сосын Қарлығаш дейтін ықшам аудан бар. Сол үш неде, жаңағы Қарлығаш ықшам ауданында, төртінші саяжайда, жетінші саяжайда бізде интернет желісімен проблема болды. Бүгінгі таңда біз оның барлығын толығымен шештік деп айтсақ болады. Өйткені бірінші проблема басталды бізде Қарлығаш ықшам ауданында. Ол жерде жаңағы 71 отбасында бір
300-ге жақын бала тұратын тұрғын. Оның көбісі көп балалар бар. Біз ол жерге жаңағы антенны матч қойғанмен оның бәрі бесполезно болды. Оның ешқандай көмек тимейді. Өйткені барлық балалар бір үйден 4 бала, 5 бала қосылған кезде жаңағы интернет тартпай қалды. Сондықтан біз мынау MLNet дейтін компания болды. Қазақтелекомға қарайтын. Оларды біз шақырттық. Олармен тікелей договорға отырдық. Отырып жаңағы әрбір үйге радио мост қойып бердік. Радио мост қойып беріп, бүгінгі таңда ешқандай қарлығаш ықшам ауданында проблема жоқ. Толық оқитын балалар, жаңағы мектеп жасындағы балалар үйлерінде интернет арқылы жаңағы білімдерін алып жатыр. А енді мына саяжай, 4-ші саяжай бойынша, 7-ші саяжай бойынша біз жаңағы MLNet-ті, MLNet компаниясының арқасында радио мостты 400 үйге орнастырды. 400 отбасына. Олар қазір енді 300-ден астам орнатып қойды. Енді осы кете бір кеше күні маған айтқан тұғын, бір 70-і қалды деп. Бүгін енді 70 емес, бір кете бір 65-50 қалған шығар. Сонымен толығымен бұл жұмыстың, бұл жұмысты толығымен, бұл туындап отқан мәселені біз толығымен жаптық. Жақсы. Үлкен проблема болды. Болған жоқ емес, бірақ енді оған біз дайын болған жоқпыз. Ну, қазір толығымен бітірдік бұл жұмысты. Яғни толығымен қамтамасыз етілді. Ешқандай мәселе жоқ, иә? Толығымен қамтамасыз. Да. Ал енді анау үш мектебіміз, малокомплект дедіңіз ғой, 289 бала штаттық режимде олардың бәрі оқып жатыр. Ол осы штаттық режимде оқып жатқан оқушылар жөнінде айтып өтіңізші, ол сыныптарда залалсыздандыру жұмыстары қалай жүріп жатыр, сақтық шаралары қалай ұйымдастырылған? Залалсыздандыру жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Мектептің алдына жаңағы дез барьер дейміз ғой, коврик, оның бәрі орнатылған. Ішінде таңертең балалар келген кезде температурный режим, медбикелердің бәрі жұмыс істеп жатыр. Класс-класс келіп жазы штаттық режимде оқығанмен олардың жаңағы ара қашықтық сақтап, ол түгелмен ол жаңағы өзіміздің санитарлық врачтар барып қабылдап, содан кейін ғана жаңағы рұқсат берді оқуға. Дегенмен мына облыстық білім бөлімінен бізге нұсқамасы келді ғой, штаттық режимде осы үш мектеп оқысын деген. Оның үстіне тек қана осы санитарлық дәрігерлердің арқасында солардың жаңағы тексерісінен кейін, соларды жаңағы мектептің дайындығын сол кісілер қабылдағаннан кейін жаңағы балдарды партаға отырды. Жақсы. Енді мынаны айтып өтіңізші, мына карантинге байланысты азық түлік бағасының шарықтап кетуі. Оны қалай қадағалап жатырсыздар? Тұрақталды ма жалпы азық түлік бағасы? Қаншалықты қадағалайсыздар осыны? Ешқандай тұрғыннан шағым түсіп жатқан жоқ па? Жоқ, шағымдар бізде мысалы мына көкөніске байланысты ешқандай шағымдар жоқ. Көкөністің бағалары бәрі бізде бір тұрақты болып тұр. Бізде шағымдар түскен болды, жаңағы крупа дейміз ғой, крупаларға мына гречка дейді. Одан кейін жаңағы солға тек қана шағымдар түскен болатын. Жалпы бізде өзіміздің қала әкімінің өкімімен мониторинг группа құралған тұғын 17 шілде күні осы жылы. Сол қазір бүкіл жаңағы азық түлік, жаңағы бірінші необходимолар бар ғой бізде жаңағы. Бұл яғни анау не 19 жаңағы тұрақты әлеуметтік азық түліктер, олардың бәріміз қарап отырмыз. Содан кейін 5 әлеуметтік өзіміздің магазиндер бар Қапшағай қаласында. Одан кейін жаңағы өзімізге меморандумға отырған үлкен 2 өзіміздің торговый жаңағы точкаларымыз бар, сауда орындары. Бұл Тоймарт пен Сабыржандікі. Олармен біз келісімшарт жасағанбыз. Яғни бізге жаңа әлеуметтік осал топтардағы жаңағы мынау айтады ғой жаңағы социально уязвимое население дейміз ғой жаңағы. Сол кісілердің бәріне сол әлеуметтік магазин арқылы керекті тағамдарын, керекті жаңағы мынау тамақ өнімдерін бәрін біз өте төмен бағамен беріп жатырмыз. Яғни керек болса мында өзіміздің жастар бар, жастар ресурс арқылы волонтерларымыз бар. Жаңағы по списочный даже апарып беріп жатқандар да уақыттар болды. Бүгінгі таңда бізде нанның бағасы формалой дейміз ғой 95-100 арасында. Ал енді тура сол нан бізде Сабыржанда 72 мен 85-тің арасында тұр. Тек қана бізде жаңа кішкене өсім беріп отырған тек қана сол крупалар бізде жаңа өзімізде өндірмейтін. А қалғандарынан проблема жоқ бізде, көкөніспен ешқандай проблема жоқ. Жақсы. Сондай баға. Оның бәрін күніге қарап отырмыз, өйткені бұл өзек мәселе болғаннан кейін бұл жаңағы облыс әкімшілігінің тек қана тікелей қадағалауында тұр ғой. Қазір сондықтан біз осы апта сайын өзіміз қарап отырмыз. Кәсіпкерлік бөлімі бар, содан кейін өзіміздің депутаттар бар, өзіміздің жаңағы мониторинг группа бар.
осы бойынша бізге арнайы комиссия құралған болады. Бүгін депутаттармен бірге сол кісілермен бірге біз жұмыс атқарып жатырмыз. Жақсы, Нұрлан мырза, өзіңіздің алып қосарыңыз бар ма? Жалпы енді алып қосар болған кезде біз енді негізгі мынау қазір өзекті мәселе бүгінгі таңда мынау ковид болып тұр ғой. Осы енді оған біз толығымен қазір дайынбыз. Енді жалпы қосатын мынау әйтеуір Қапшағай қаласы негізгі үш бағытта дамиды ғой. Бірінші бұл туризм саласы, екінші жаңағы бізде өнеркәсіп. Өйткені Қапшағайдың өзі өнеркәсібі, мысалы өзімізде мына өнеркәсіп зонасы бар, индустриялық аймақ дейді ғой, промышленный зона дейді. Сол өнеркәсіп аймағымызда сол кішкене даму жұмыстарын іргелі арттырсақ па дейміз. Өйткені қазіргі таңда 56 бізде ірі орта кіші өнеркәсіп орындары бар, соларды ары қарай дамытсақ па дейміз. Одан кейін бізде жалпы туризм саласы ғой негізі направление, яғни үш бағытта деп тұрмын. Бірінші өнеркәсіп өндіріс, екінші жаңағы туризм саласы, үшінші сала бізде ауыл шаруашылық саласы. Бүгінгі таңда мысалы туризмді алатын болсақ, бізде биылдың өзінде 85 нысана жаңағы туризм саласында жұмыс істеді. Ол жұмыстарды біз ары қарай жалғастырамыз. Олардың жаңағы биылғы біз бәрін көрсетті, қаншалықты адам көп болғанын әндетке байланысты көп адамдар шетелге шыға алмады ғой. Сондықтан Қапшағай қаласына екі есе адамдар артып келді. Қаланың жаңағы ішіне емес, қаланың сыртындағы саяжай нелерге, демалыс орындарына. Сондықтан ол жерде жаңағы қызмет, халыққа көрсететін қызметтің сапасын жоғарылату керекпіз. Сол мәнінде, соның төңірегінде жұмыс істеуіміз керекпіз. Онымен кәсіпкерлермен де жұмыс істеп жатырмыз. Содан кейін жаңағы өзекті мәселенің бірі, бізде мына Қапшағайда Шенгелді ауылдық округі бар. Ол жерде 13660 суармалы жерлері бар, жерлеріміз бар. Бірақ сол суармалы жерлеріміз біздің арасительный сети дейді ғой, оның барлығы жаңағы настоящее время пришли негодность, яғни қолданылмай жатыр. Неге десеңіздер, жаңағы оның бәрі 69 жылдары салынған арасительный сеть, оның бәрін қазір қайтадан восстановить ету керек, қайтадан жөндеу жұмыстарын жүргізу керек, жобалық сметалық құжаттарын дайындау керек. Сол бойынша бізде қазір жұмыстар жүріп жатыр. Бүгінгі таңда ол жұмыстың бәрін біз биыл жобалық сметалық құжаттарын бітірсек, келешекте бізге қаражат бөліп беретін болса республикадан, біздің жаңағы ауыл шаруашылығы саласындағы көрсеткіштеріміз одан ары жоғары болады. Одан кейін дамуына. Өздеріңіз білесіздер, бізде жаңағы пияз дейді ғой, осы пияз өнімдер бізде өте көп. Бізде Шенгелдіде даже мынау жер бөліп бердік, оптовый распределительный центр салынайын деп жатыр. Осы Құдай қаласа, ол енді бұйыртса, мынау алдымыздағы 21 жылы толығымен құрылысы аяқталады оның. Бірақ дегенмен ол не үшін салынды? Ол бүкіл біздің мына Шенгелдіде шығып жатқан өнімдердің бәрін жан жаққа жаңағы оптовый распределительный центр жан жаққа жіберіп отыр. Ол біздің ауыл шаруашылығында жүрген қызметкерлерімізге де жақсы, бізге де қолайлы, яғни жалпы облысқа тиімді нәрсе. Сондықтан біз осы үш бағытта тек қана жұмыс істейміз енді. Ал енді төртінші, бесінші бағыт бұл енді халықтың тұрмыс жағдайларын жақсарту, қаланы көркейту, сол жалпы. Енді өзіміздің Қапшағай қаласының бағдарламасы бар, даму бағдарламасы. Сол бағдарламаны өзіміз осы мәслихат депутаттарының алдында соны жаңағы қорғап, оны бекіттік сала-сала бойынша. Сол бағдарламаға байланысты өзіміз жұмысымызды жалғастырамыз. Жақсы, Нұрлан мырза, әңгімеңізге рахмет. Жұмысыңызға береке тілейміз. Қолға алған істеріңіздің оңға басуына тілектеспіз. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан Қапшағай қаласының әкімі Нұрлан Құматаев болатын. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.